Петропавл атауы неге Қызылжар болуы керек? Нақты тарихи дерек келтірейік. Петропавл 1752 жылы салынған, бірақ бұл қала атауы емес. Бұл апостолдар Петр мен Павелдің атымен аталған бекініс болған. Дәл осы кезде қазақ даласына орыс, казах, татар, башқұрттар келе бастаған. Бұл жылы Елизавета патшайымның жарлығымен Петропавл қамалы салынған еді. Ал оған дейін бұл қазақтың өз жері болғаны туралы нақты тарихи деректер бар. Мысалға, сол ғасырда экспедиция жасағандар бар. Оған мысал Рычков, Паллас, Барданестің жазба күнделіктері. Онда бұл жер орта қазақтарының Уақ, Арғын, Керей, Қыпшақ, Қоңырат, Найман, Ру тайпаларының территориясы екені айтылған. Енді Қызылжар атауына өтсек, бұл қала Есіл өзенінің биік жарқабағына орналасқан. Ол жарқабақтың топырағы қызыл болатын. Көктем сайын Есілдің суы тасығанда лайланып қызыл қоңыр түске боялады. Сондықтан барлық қазақ топонимдері сияқты, мысалға ақ тау, қара тау сияқты қызыл және жар сөздерінің қосындысынан Қызылжар шыққан. Енді тарихи дерек Қазақстанның солтүстік өңірін зерттеудің тарихнамалық мәселелер деп аталатын еңбек бар. Онда Абылай Сұлтанның 1759 жылдың 22 қазанында жазған хаты табылған айтылады. Сол хатта осы айдың бас кезінде орыстар Қызылжар бекінісінің іргесінен қазақтардың 20 жылқысын қуып әкетіпті деген сөйлем кездеседі. Демек, бұл жер бекініс салынғанға дейін де, салынғаннан кейін де Қызылжар аталғанына нақты тарихи дәлел арнаға жазылып, лайк баса кетіңіз.